Kazakstan Konstitusiyası Kazak halkına ne berdi? Bugün ata zan günü bolgan soñ Kazakstan Konstitusiyası osı Kazak halkına ne berdi? Деген сұрақ көкейге кептелгені рас. Бас аяғын шолып қарасақ, еліміз Қазақстан аты ұлттық, заты кеңестік орыстық, мазмұны коррупциялық олигархтық тілі орыстық дұбара мемлекет болып қалыптасыпты. Біздің ата-бабаларымыз аңсаған тәуелсіз мемлекетіміз осындай ма еді? Біз қай жерден адастық, көз бояушылық пен өтірікті қару еткен Назарбаев режимі 30 жыл бойы қазақ халқын адастырып, Қазақстанның ұлттық мемлекет ретінде қалыптасуы мен дамуын тежеп келді. Қазақстанның 90 жылы 25 қазанда қабылданған мемлекеттік егемендігі туралы декларацияда, 91 жылы 16 желтоқсанда қабылданған Қазақстанның мемлекеттік тәуелсіздігі туралы конституциялық заңында, 92 жылы 3 наурызда Қазақстанды ұйымға қабылдау туралы Біріккен ұлттар ұйымы шешімінде оның ұлттық мемлекет ретінде танылғаны мүлде қаперсіз қалдырылды. Солай Қазақстан қазақтың ұлттық мемлекеті екендігін сипаттайтын басты қағидасы. Қазақ халқының мемлекет құраушы ұлт ретіндегі басты мәртебесі аяққа тапталды. Іс жүзінде біз Германия, Франция, Испания, Гүржістан, көрші Өзбекстан сияқты ұлттық мемлекеттігімізді дамытуымыз керек еді. Алайда Назарбаев билігі бұған жол берген жоқ. Керісінше режим Қазақстанда азаматтық мемлекет құруға тырысып бақты. Бұл орайда арам ойларын белгілі бір дәрежеде жүзеге асырды да. Осындай қалыптасқан жағдайда қазіргі мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың еңбегі алдыңғы биліктің жіберген қылмыстық қателіктерін, ағаттықтарын қаншалықты түзете алуымен бағаланады. Нақтысын айтсақ, билік мемлекеттіліктің обастағы ұлттық сипатына оралуымен ғана қазақ халқының көңілінен шыға алмақ. Қазақ халқы Қазақстан мемлекетін құраушы халық, әрі саны 70%-дан асып отыр. Бұл үстіміздегі жылы 5 маусымда ата заңға енгізілген өзгерістер арасынан ойып тұрып орын алуы тиіс басты қағидалардың бірі еді. Алайда өкініштісі біз түпкілікті емес тағы да өтпелі кезеңнің конституциясына ие болып қалдық. 95 жылы 30 тамызда қабылданған. Қазіргі қолданыстағы 99 баптан тұратын ата заңымызға 27 жылдың ішінде 149 тек биыл 56 рет түзету мен өзгеріс енгізілді. Мемлекеттің ұлттық сипатта қоғамның демократиялық бағытта дамуына жол ашатын бірде бір маңызды өзгеріске жол берілген жоқ. Қолға алынғаны косметикалық өзгерістер ғана. Қазақстан үшін бұлардың бәрі тағдыр шешті. Түбегейлі реформа болып саналмайды. Қазақ халқы үшін Қазақстан конституциясы сол баяғы Байғожаның таяғы күйінде қалып отыр. Мемлекет құраушы ұлтқа қатысты ескі ұстанымдармен жаңа Қазақстанды құру мүмкін емес. Яғни саяси сілкіністер, шынайы реформалар әлі алда деген сөз. Билік құбылыстардың салдарымен емес, себебімен жұмыс істеуді үйренгені жөн болар еді. Мұндайда мерекені құттықтауға да құлқым болмайды екен. Ия, екі Қазақстан жоқ, екі ата заңымыз жоқ, амал жоқ. Мерекелеріңмен. Жазба иесі Марат Тоқашбаев, оқыған Исайын Уйду, Кезет Думан, дайындаған айтысмасы арнасы.